Ассаламағалейкум, арма қазақ елі. Құрметті бауырлар, бүгін бір ауыр шындықты көрсеткім келеді. Бізге де қатысы бар бір видео. Мына Түркиядағы кейбір адамдар Ердоғанға қалай табынатынын көріп, алғашында күлкім келеді, бірақ ол күлкінің ар жағында бізге де тікелей қатысы бар жағдай жатыр. Диктатура деген бір адамның ғана жасаған жүйесі емес, ол халықтың өз қолымен тұрғызған табынудан басталады. Қараңыздар. Allah bir, Tayyip bir. Allah bir, Tayyip bir. Bak Allah'tan sonra yok hayır. Bak Allah'tan sonra Tayyip'i tutuyorum bak. Peygamber var arada. Peygamberi mi seviyorum? Bak Allah'tan sonra Tayyip'i seviyorum. Birinci Allah, ikinci Erdoğan. Ha, o kadar yani. Bak. Tayyip Erdoğan. Var mı başka? Allah gibi adam. Allah gibi adam demeyin, doğru bir tabir değil kendisi. Allah'a benzetmek olmaz. Allah'a benzetmek olmaz mı? Allah bir, Tayyip iki. Allah gibi adam. Bildiği için. Namaz kılıyor. Daha ötesi yok, gerisi hikaye. Din, iman, vatan, gerisi yalan benim için. Erdoğan Peygamber Efendimiz'in varisidir. Varisidir. Erdoğan peygamberin varisidir. Varisidir. Öyle düşünüyorum. Öyle diyorum. Tövbe aşağı. Biraz Muhammed'den sonra o geldi. Başka peygamberimiz yok. Talip Erdoğan peygamberimiz. Peygamberimiz ona tapıyoruz. Ona Başımıza 20 senedir daha 50 sene otursun. Gerçekten lider, gerçekten demokrasi, gerçekten insan, gerçekten dünyanın lideri, gerçekten İslamiyet'in halifesi. Ne demek? Abi Tayyip Erdoğan anamın üstünde yakalan soğukçuluk anamdadır. Tamam mı abi? O adama hiç kimse bir şey diyemez. size Allah'tan sonra tapıyor. Şahanesiniz. Atomu parçalamış, kimsenin haberi yok. Atomu parçalamış bu adam, atomu parçalamış. Kim? Tayyip Erdoğan. Күлкілі, бірақ біз өзімізді де осы айнадан көре аламыз. Бізде бір адамды елбасы, дана қазақтың көшбасшысы, пайғамбардан кем емес деп көкке көтерді. Мектептер, қалалар, әуежайлар барлығы соның атымен аталды. Тіпті Астананың атын бердік. Бұл жай ғана құрмет емес еді. Бұл жүйе тұрғызу болатын. Жеке басқа табыну авторитаризмнің бастауы. Енді сол жүйенің салдарын көріп отырмыз. Саяси бәсеке жоқ, сөз еркіндігі шектеулі, өзгеріс баяу. Егер біз тағы да біреуді құтқарушы, пір, кемеңгер деп күтіп, соның болашағынан тағы да үміт күтіп отырсақ, онда ескі сценарий қайталаймыз. Бізге пір емес принцип керек, бізге басшы емес бәсеке керек. Диктатура бір адамның емес, үндемеген көпшіліктің қолымен жасалады. Уа қазақ халқы, оянайық, саяси сауатты болайық. Бізге бір адам емес, білім керек, пір емес принцип керек, табыну емес, тәуелсіз ой керек. Егер бүгінде біз біреуді құтқарушы деп күтсек, онда біз өз тағдырымызды тағы да бір адамның қолына тапсырамыз. Тағы да сол баяғы сценарий қайталанады. Диктатура бір адамның ісі емес, ол біз сияқты үнсіз халықтың қолымен жасалады. Оянайық, ойланайық, саяси сауатты болайық бауырлар.